Елімізде реформалардың жүзеге асырылуы дұрыс қадағаланбайды. Мемлекет басшысы кез келген жұмыс жоспары оның нәтижесімен бағаланатынын айтып, мемлекеттік басқару жүйесінің тиімділігін арттыру керектігін алға тартты. Осы орайда президент әлеуметтік экономикалық реформаларға анализ және мониторинг жасау орталығын құруды ұсынды. Президент әкімшілігі жанынан құрылатын орталық қоғамдық бастамалар негізінде жұмыс істейді. Оның құрамына президент әкімшілігі қызметкерлерінен бөлек эксперттік ғылыми қауымдастықтардың өкілдері кіреді. Правительство разрабатывает реформы. Үкімет реформаларды өздері дайындайды, оларды іске асырады және өз жұмысын өзі бағалайды. Бұл жағдайды өзгерту керек. Ол үшін әлеуметтік экономикалық реформаларға анализ және мониторинг жасау орталығын құруды ұсынамын. Бұл институт дами келе президенттік реформалар агенттігіне айналуы мүмкін.